Сәлем қыздар. Біз бүгінгі сабақта мынадай әдемі салфеткаларды үйренетін боламыз. Бұл салфеткаларды чайниктің астына қоюға болады, декор ретінде пайдалануға болады, немесе стакандардың астына сервировка жасағанға қоюға болады. Бұлардың сантиметрі мінекей бізде 11 сантиметр болып тұр. Бұлардың үлкендеу және кішілеу болуы сіздердің жіптеріңіздің қалыңдықтарына байланысты болады. Мен мына екеуін Alize Lana Gold жібімен тоқыдым. Тағы да қазір сіздерге Alize Lana Gold жібімен тоқып көрсететін боламын. Менде крючок номері 3,5. 3/5 крючок номермен Alize Lana Gold жібімен тоқитын боламыз. Егер осындай салфеткаларды тоқығыңыз келсе, осы видеоны әрі қарай менімен бірге көріңіз. Және де менің каналыма тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Сонымен бастаймыз. Ең алдымен біз кольцо амигуруми жасаймыз. Ол үшін біз жіпті осылай саусағымызға орап аламыз. Ішінен басты жібімізді осылай шығарып аламыз. Және жай саусағымыздан мынау кольцоны шығарып аламыз. Мінекей біз осы кольцоның ішіне тоқитын боламыз. Осы жерден 3 воздушный петля аламыз. 1, 2, 3. Ары қарай осы домалақтың ішіне 20 столбик тоқып шығуымыз керек. Бізде мынау бірінші столбикті заменять етеді. Сонымен ары қарай біз 19 столбик с накидом тоқып шығамыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Және де соңында бір рет санап аламыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Енді мынау біздің ұшы шығып тұрған жіпімізді осылай барынша қысып тартамыз. Мінекей бізде осындай дөңгелек пайда болады. Енді біз мынау басында 3 воздушный петлямен бастаған жерден 3-ші воздушный петляға қатарымызды біріктіретін боламыз. Мінекей, міне қатарымызды біріктірдік. Мінекей осылай біріктіреміз. Екеуінен де өткізіп біріктіреміз. Мінекей бізде осындай әдемі дөңгелек пайда болады. Ары қарай екінші қатарға кірсеміз. Екінші қатарда біз 3 воздушный петлямен көтереміз. Келесі столбикке 1 столбик с накидом тоқимыз. Енді 2 воздушный петля аламыз. 2. Келесі столбикке столбик с накидом екеу тоқимыз. 1, 2, мінекей. Әр столбиктің үстінен 1 столбиктен тоқимыз. Екеу, тағы да 2 воздушный. Сосын мына жіпті осының арасына қосып тоқып жіберуге болады. Сол кезде бізде артында ешқандай көрінбей тұрады. Мінекей осылай тоқисыздар. 2 столбик, 1, 2. 2 воздушный. Келесі столбикке 1 столбик. Келесі столбикке екінші столбик. Осылай қатардың аяғына дейін 2 воздушный петля, 1 столбик, тағы да екінші столбик. Дәл осылай қатардың аяғына дейін тоқып шығамыз.
мінекей қатардың аяғына келдік. Енді біз тағы да үшінші воздушный петляға қатарымызды біріктіреміз. Мінекей барлық петлядан осылай шығарып біріктіріп аламыз. Енді келесі үшінші қатарды тоқимыз. Ол үшін бізге мынау тесікке қарай өту керек. Ол үшін біз келесі столбикке соединительный жасаймыз. Осылай тағы да мынау тесікке соединительный жасаймыз. Міне осылай қатар тесікке өтіп алдық. Енді 3 воздушный петля көтереміз. Бір столбик с накидом тоқимыз. 2 воздушный петля тоқимыз. Және де тағы да 2 столбик осы тесікке тоқимыз. Мінекей сонда бізде бір тесікке 4 столбик с накидом, ортасында 2 воздушный петля болады. Тағы да 1, 2 столбик, 2 воздушный, 2 столбик тоқимыз. Дәл осылай әрбір тесікке тоқып шығамыз. Бізде бұл жерде 10 тесік болған. Біз 10 тесікке осылай тоқып шығамыз. Мінекей айналдыра отырып тоқып шығамыз. Мінекей қатарымыздың аяғына келдік. Біз тағы да үшінші воздушный петляға қатарымызды біріктіреміз. Сонымен біз енді соңғы қатарды тоқитын боламыз. Соңғы қатарды тоқу үшін біз дәл осы жерден бір воздушный петля көтерілеміз де, мынау тесіктің ішіне 8 столбик с накидом тоқып шығамыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Мінекей. Енді мынау біздегі екі тесіктің арасындағы мынау бір жерге столбик без накид тоқимыз. Мінекей. Енді тағы да 8 столбик тоқып шығамыз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Мінекей. Тағы да мінекей мынау тесікке кіргіземіз, шығарып 2 петляны осылай тоқып аламыз. Мінекей дәл осылай қатардың аяғына дейін әрбір тесікке 8 столбик тоқимыз, және де мына жерге столбик без накида тоқып шығамыз. Мінекей біз қатардың аяғына келдік. Енді мына жерге соңғы столбик без накид тоқимыз. Жай осы тесікке біріктіреміз да, бір воздушный петля тоқып, жібімізді қатты тартамыз да, қиямыз. Осылай шығарамыз, және де осылай артына жасыратын боламыз. Мінекей бізде әдемі осындай салфетка тоқып шықтық. Қаласаңыздар осындай салфеткалардың түрін тоқып алсаңыздар болады. Видеоны соңына дейін көргендеріңіз үшін рахмет. Каналыма тіркеліп кетіңіздер, лайк басыңыздар. Бұл мен үшін өте маңызды.